Мерекелердегі негіз олардың діни рәсімдерден екені. Тіпті олар әртүрлі аттармен аталса да. Әр олар әрбір дін мен олардың ілесушілері өзгелерден ерекшеленетін белгілердің бірі болып табылады. Ал мұсылмандардың мерекелері жыл сайын аталып өтетін екі айтпен ғана шектелетініне нұсқайтын шариғи мәтіндер өте көп. Олар ораза айты мен құрбан айт, әрі апта сайынғы жұма күні. Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям былай деді. Әр қауымның өз мерекелері бар, ал бұл екеуі біздің мерекелеріміз. Ал бұдан басқа мерекелердің барлығы, мысалы Крисмас, немесе жаңа жыл, және басқалар, олар христиандар мен яхудилердің мейрамдары. Әр мұсылман адамға оларды мейрам деп тануға, және оларды атап өтуге рұқсат етілмейді. Сондай-ақ олармен құттықтауға да, оларға қатысуға да рұқсат етілмейді. Әрі бұл тыйымға осы мейрамдарда оларға сыйлықтарын беру, немесе оларға осы мейрамның ажырамас бөліктері болып табылатын безендіргіштер, немесе шыршалар, немесе арнайы тағамдар сатуда кіреді. Өйткені бұл екі себеппен тыйым салынады. Бірінші себеп бұда оларға ұқсап еліктеу және олардың күпірлігін дұрыс деп растау бар. Ал ислам діні кәпірлерге олардың ғана ерекшеліктері болып табылатын нәрселерде ұқсап еліктеуге тыйым салды. Ал екінші себеп бұда Аллаһ тағаланың дініне дінбұзарлық бидғат және жаңалық енгізу бар. Ибн Қайым Аллаһ оны рахымына бөлесін былай деген. Ал енді күпірліктің оған ғана тән болған рәсімдік белгілермен құттықтауға келер болсақ, бұл мұсылмандардың бірауызды келісімі бойынша тыйым салынған харам болып табылады. Бұл олардың мейрамдарымен құттықтап, мейрамың құтты болсын, мейрамыңмен құттықтаймын деп немесе осы сияқты сөздерді айту. Әрі бұл нәрсе тіпті егер оны айтушы адам көпірліктен аман қалса да харам нәрселерден болып табылады. Әрі бұл мұсылман еместерге жаман қарым-қатынас және дұшпандық жасау дегенді мүлде білдірмейді. Өйткені олардың мейрамдарына қатысудан бас тарту дұшпандық жасау емес, алайда ол мұсылманның өз наным сенімі мен рәсімдерінде өзгелерден ерекшеленуі әрі тәуелсіз болуы ғана. Әрі сондықтан да олардан сыйлықтарын қабылдауға рұқсат етіледі. Және бұл олардың мейрамдарына қатысқандықты, немесе олардың мейрамдарын дұрыс деп растағандықты білдірмейді. Бірақ олардың сыйлықтарын алу, жақсылықтың жолында олардың жүректерін қарату және оларды исламға шақыру мақсатында жасалады. Бірақ бұл сыйлық сол күнге арналып сойылған ет, етті тағам болмау керек деген шартпен. Шейхул Ислам Ибн Таймия Аллаһ оны рахымына бөлесін былай деген. Ал олардың мейрамдарында сыйлықтарын қабылдауға келер болсақ, Али Ибн Аби Талибтен Аллаһ разы болсын, оған Наурыз мейрамына байланысты сыйлық берілгені және ол оны қабылдағаны туралы жеткізілген. Және Абу Барзадан оның қарамағында отқа табынушы мәжуси тұрғындар болғандығы және олар оған Наурыз бен Махраджан мейрамдарында оған сыйлық беретіндері туралы жеткізілген. Сонда ол өз отбасына жеміс жидектерін жеңдер, бірақ одан басқасын жемеңдер дейтін.